Қазақстанда қалай өндірісінің салығы 6-дан 3%-ға дейін төмендетілуі мүмкін. Металлургия саласын дамыту үшін осындай қарекет қолға алынады деп күтіліп отыр. Өткені үкімет қалай өндірісін жан-жақты жетілдіруге мүдделі. Ұлттық экономика министрлігі халықаралық тәжірибелерді зерттей келе, тау-кен саласындағы үстеме пайдадан түсетін салықты жойып, оның орнына көмір экспорты бойынша рент салығын ұлғайту туралы шешім шығарды. Осы орайда қатты пайдалы қазбаларды барлау үшін жеделдету үшін жалдамалы төлем механизмі енгізіліп жатыр. Ал шикізат түрін өңдеуді ынталандыру үшін дивидендтерді ұжымдық табыс салығынан босату ұсынылды. Астана халықаралық қаржы орталығының үздіксіз даму бюросы Ислам даму банкімен бірлесіп сүкі құнды қағаздарын кезең-кезеңімен шығару нұсқаулығын әзірледі. Сондай-ақ олар арнайы мамандардың көмегімен алдағы уақытта исламдық қаржыландыру нарығының қыр-сырына қанықтыратын семинар сабақтар өткізуді көздеп отыр. Бұған қоса білікті кадрлар даярлап, сала жұмысына қатысушыларды біріктіретін кәсіпкерлер қауымдастығының құрылатыны мәлім болды. Біз білім беретін бірнеше бағдарламаны әзірледік. Енді оларды алдағы уақытта іске қосуды көздеп отырмыз. Исламдық қаржыландыру саласында жұмыс істейтін бірқатар ұйымдардың өкілдерімен кездесу өткіздік. Қолайлы әрі тиімді әріптестік орнатып, бірнеше семинар сабақ ұйымдастыруға уағдаластық. Мұндай шараларды жарты жылда және 90 сайын тұрақты түрде өткізу межелі мақсатымыз болып есептеледі деп мәлімдеді Астана халықаралық қаржы орталығы үздіксіз даму бюросының басшысы Ернұр Рысмағанбетов. Биыл бас қалада тұрғын үйді пайдалануға беру көрсеткіші 25%-ға жетті. Жыл басынан бері барлық қаржы көздері арқылы жалпы аумағы 1.862.000 шаршы метр болатын баспана бой көтерді. Ал алдағы 3 айдың бедерінде тағы 2.5 миллионын қолданысқа беру жоспарда бар. Оның 90%-ы қалалық инфрақұрылымдық қолдау арқылы жеке инвестициялық жобалар аясында бой көтереді. Айта кетейік, Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы бойынша биыл 137 мың шаршы метр тұрғын үй салынды. Жалпы елордада тозығы жеткен үйлерді бұзу жөнінде ТМД аумағындағы алғашқы пилоттық жобаның бірінші кезеңі аяқталуға жақын. Келер жылдың қаңтарында оның екінші кезеңі басталуы тиіс. Бұл маңызды іс аясында көпқабатты 150 үй бұзылып, жалпы аумағы 600 мың шаршы метрді құрайтын 8500 пәтер пайдалануға беріледі. Бұл ретте Нұрлы жер бағдарламасы бойынша құрылыс комбинаты жүйелі жұмыс істейді. Қазірдің өзінде оның өнімдері бас қаладағы 170 мың шаршы метр баспана салу ісіне кеңінен қолданылып жатыр. Еліміздегі көлік құрастыру секторының жалпы құны 90 миллиард теңгені құрады. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 4 есе артық көрсеткіш. Ал өндіріс көлемі 74 миллиард теңгеге тең. Бұл жағдайға нарыққа қатысушылардың белсенді қам қарекеті әсер еткен. Әсіресе электрлі қорғасын қышқылды аккумуляторлар өндірісі 38.8%-ға ұлғайып, 1.300.000 данаға жетті. Сол секілді трансформатор өндірісі өркендеді. Теміржол саласындағы машина жасау секторында да ілгерілеушілік басым. Бұл ретте жүк және өздігінен жүретін вагондар өндірісі өткен жылға қарағанда 9 есе ұлғайған. Биыл Мақтарал мақта тазалау зауыты өнім өндірісін рекордтық көрсеткішке жеткізуі мүмкін. Кәсіпорынның бұл межелі мақсатты бағындыруына америкалық компаниядан сатып алынған жаңа қондырғы көмектеседі. Соның арқасында сапалы талшық шығару ісі 30%-ға артуы тиіс. Сондай-ақ электр қуатын шығындау көрсеткіші 25%-ға азайып, өңдеу үдерісі жеделдетіледі. Осыдан 3 жыл бұрын ашылған өндіріс орны 60 мың тонна талшық өңдеуді жоспарлап отыр. Сөйтіп өнімін Шымкенттегі тігін фабрикасына жөнелтпек. Сондай-ақ талшықты Үндістан мен Чехияға экспорттау жоспарда бар. Айта кетейік, кәсіпорында қолданылатын инновациялық қондырғылардың ТМД елдерінде баламасы жоқ. Яғни зауыт мақта өсіріп қана қоймай, оны өңдеу ісін жүзеге асырады. Оған қоса ақ алтынды аймақтағы өзге де өндірушілерден сатып алып, шикізат қорын толықтырады. Біздің мақта зауытымыз жөндігі инвестициялық жоба 2013 жылы аймақтық үйлестіру кеңесінде қолдау тауып, индустрияландыру картасына енген болатын. Өндіріс орнының жалпы құны 1 миллиард теңгеге пара-пар. Мұнда 120 адам еңбек етеді деп атап өтті зауыттың бас инженері Асылбек Жамалов.